Таиландта қақтығыстар кезінде оппозиция жетекшілерінің бірі Суткин Тарантин қаза тапты. Басы мен арқасына оқ тиген ол ауруханада көз жұмған. Оқиға ел астанасы Бангкокта болған. Тарантин бастаған ереуілшілер тобы сайлау бөлімшелерінің бірін басып алады. Осы кезде шерушілер мен үкімет жақтастары арасында қақтығыстар басталып кеткен. Куәгерлердің айтуынша, оқиға орнында жарылыс болып, оқ атылған.